Олар үшін бәрі қызық болып көрінеді, өздері әуесқой, аса іздемпаз болып келеді. Бұл күн тұлған күндерін ішінде ең беймаза. Осы күні тұлғандарын көбісі жұмыс орны мен тұрғылықты жерлерін жиі ауыстырады. Көбісі шығармашылық және сауда салаларында табысқа ие болады. Бұл мәселеде оларға іштегі сендіру қасиеті мен беделі көмектеседі. Олардың жеке өмірі қызыққа толы болады. Бір жағынан серік таңдаудағы олардың батылсыздығы, екінші жағынан өздеріне міндет алмауға тырысуы. Осы екі сипаттаманы қоссақ, біз нағыз бойдақтардың бет бейнесін көреміз. 27-ші күні толғандардың махаббат саласындағы тағы да бір айырмашылығы, олардың көбісі болмаса да, кейбіреуі басы бос емес адамдармен қарым-қатынасқа жиі түседі. Себебі бұндай қарым-қатынаста оларға жақын жеке бостандық пен міндеттердің жоқтығы бар.